Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Қайрат Айдашев, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Адамның досы, қарағандылық полицейдің көмекшісі де шаһарымыздың аруларын халықаралық мейрамдармен құттықтады. Бүгін облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері құрамынан жинақталған арулар сайысы өткізілді. Гаухар балабақшасының ұжымы 8 наурыз халықаралық мерекені ерекше атап өту мақсатында аналар арасында сайыс өткізді. Барша аналарды, аруларды бүгінгі 8 наурыз көктем мерекесімен құттықтаймын. Ертең халықаралық әйелдер күні. Қарағанды облысында 720 мыңға жуық әйел заты болса, оның 18 мыңы көп балалы аналар. Білімдерін берген ұстаз да, дәрігер де, тергеуші де, тілші де, аспазшы да, басшы да болға білген нәзік жандылар халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішевпен кездесті. Барлық облысымыздан 48 асыл жандар жиналды. Ішінде ардагерлер де бар. Кеншілер аймағында 720 мыңға жуық әйел заты бар. Олар еңбек етпеген сала жоқ шығар өмірде деп бастады. Құттықтау сөзін облыс әкімі Бауыржан Әбдішев. Әйелдер ай, бола берсін көп мейлі деп ақиық ақын Мұқағали ағамыз жырлағандай осы құлаққа жағымды санның облысымыз үшін сіңірген еңбегі көп. Тәуелсіз еліміздің туын көтерген батырлар да, даналар да ұланалардың арқасы. Әрине, олардың еңбегі еленбей қалып жатқан жоқ. Елбасы тапсырмасымен батыр аналарымызды алтын күміс алқалармен елеп ескер. Халықаралық 8 наурыз мерекесіне орайластырып, бүгінде Бауыржан Әбдішев өз кезегінде оларға төсбелгі тағуды жөн көрді. Айта кету керек, өткен жылдың өзінде облыс бойынша 51 көп балалы аналарымыз медаль таққан болатын. Айтулы кездесу барысында әкім қонақтарымен қоғамда пікір туғызған талай тақырыпта әңгіме дүкен құрды. Қандайда бір шешілмей жатқан түйткіл түйіндеріне бірлесе жауап іздеді. Әкім олардың өмірі мен еңбек жолдарымен танысты. Адамдарды, жастар бір көруді, кездесу дарымандайын. Олармен мектепте, жоғары оқу орындарында кездесулер жиі ұйымдастырылатын. Даңқты адамдар арқылы жас буынға еңбектің қадір қасиетін насихаттайтын. Мен қарапайым малшының қызы еңбектің арқасында осындай биік дәрежеге жеттім. Қазірде осы жоғарғы атақты қазақ қыздарының жеткен жетістігі деп білемін. Өз кезегінде Бауыржан Әбдішев аяулы қарындастары мен батыр аналарды, саясатқа араласып жүрген әріптес ханымдарды келе жатқан айтулы мерекелермен шын жүректен құттықтап, ақ тілегін жеткізді. Отырыс соңында облыс басшысы барлық қатысушыларға кеншілер аймағының экономикалық дамуына үлес қосқандары үшін алғыс хаттармен марапаттады. Гүлназия Мерханқызы, Ғабиден Қыршыбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздың еңбек сіңірген ардақты аналарды қалалық әкімшілікте де марапаттады. Қарағандының атын шығаруға үлес қосқан аруларды қала басшысы Мейрам Смағұлов марапаттады. Сонымен бірге әкім мереке иелерін өзі құттықтап, сыйлықтарды тапсырды. Арулар мерекесінде Роза Рымбаева арнайы әкеліп, әннен шашу шашты. Толығырақ келесі материалда. Қала әкімі Мейрам Смағұловтың ұйымдастыруымен өткізілген салтанатты шараға әр салада еселі еңбек етіп қаламыздың өркендеуіне атсалысқан және шаһарымыздың даңқын аспандатып жүрген нәзік жандылар мен көп балалы аналар қатысты. Мерекелік шараға 38 адам шақырылды. Қарағанды өндіріс, мәдениет, білім әртүрлі сала дамып келе жатқан қала. Қазақстанның орталығындағы шаһарымыздың гүлденуіне де осындай гүлдей жайнаған ару аналардың еңбегі аз емес, дейді Мейрам Смағұлов.
Әкімшіліктегі мерекелік жиынға тек Қарағанды емес, республикаға танымал Рымбала Омарбекова, Нұрсұлу Бөкетова, суға жүзу спортынан Қазақстан чемпионы Оксана Митякова сияқты белгілі тұлғалар да болды. Ал Рымбала Омарбекова бірнеше жыл мәдениет басқармасын басқарып, аймағымыздың өнерін алға бастырған әпкелеріміздің бірегейі. Меркенің бәрде жақты, бірақ әйелдер қауымышын, 8 март әйелдердің бұл ерекше. Тіршіліктің бастауы да, мейірімнің асқары да, аналар мейрамын әлем халқы атап өтуде. Әйел ана әрқашанда азаматтың тірегі, отбасының тәрбиешісі. Осынау мейірімнен жаралған жандар әрі отбасын асырап, балаларын тәрбиелеп жеткізсе, әрі қызметін атқарып, еліміздің дамуына бар күш-жігерін жұмсап келеді. Осындай қайратты қазақ әйелдерінің ішінде Айман Смағұлова өзі мұғалім, 7 баланың анасы, 6 алқа иегері атанған бақытты ана. Өзім бақыттымын деп санаймын осы 7 баланы туғаныма. 7 балам қазір менің 7 шырағым қолымдағы. Енді мынау қазіргі жас аналарға айтарым, шектеуді қойып, енді кішкентайлы болғандарын қалаймын. Әр үйде баланың сылдыр естілгені, ол отбасының берекесіне де, отбасылардың татулығына да жақсы. Бұл шараның ерекшелігі Қарағандының ару аналарын құттықтауға Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева арнайы келді. Әнші екі тілде белгілі композиторлардың көпшіліктің көңіліндегі жатталған әндерін шырқады. Қарағандыдағы Жұлдыздар аллеясында атақты әншінің мүсіні орнатылған. Қарағанды өнерді жоғары бағалайтын талғампаз көрермендер жиналған аймақ, дейді әнші. Аналарымыздың алдымызда басымды иіп, бізге өмір берген үшін, бізді осылай адам қылып өсірген үшін, күндемей, түндемей, ана сүтіменен, барлық махаббатыменен бізді осы күнге жеткізгені үшін, біз аналарымыздың алдында мәңгілік қарыздармыз деп санаймын. Мейрамгүл Салқынбаева, Жанабек Нарыв, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Адамның досы, қарағандылық полицейдің көмекшісі де шаһарымыздың аруларын халықаралық мейрамдармен құттықтады. Аузында бір шоқ Раушан гүлін тістеген немістің овчаркасы әйелдер қауымын қуантты. Гүл тістеген иттің есімі Жикар, жасы 2 де ғана. Әйелсіз күннің шуағы жарқырамайтынын ол да білді ме әлде, әйтеуір Жикардың қылығынан иттің адамға адал екенін тағы бір айқындалды. Мейірлі аналар бұл күні тек ер азаматтардан ғана емес, төрт аяқты адал достан да қолдау көргенін қуантады. Дәл осы иттің көмегімен Ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының мамандары да өз мақсаттарын жүзеге асырды. Тұмсығының ешілдігінің арқасында ең қиын тапсырмалардың шешімі табылып отыр. Енді міне нәзік жандылардың жүрегіне аз болса дағы жақсылық ұялатуды полицейлер ұйымдастырса да төрт аяқты достың тіл алғаны тамсандырады. Мен бұл итті 3 күн бойы үйреттім. Үйреткен нәтижесі бар. Бүкіл қыздарға осы көңіл күйлерін жақсарттым деп ойлаймын. Енді осы үйреткен алдыңда мақсатын табады деп ойлаймын. Бүгін облыстық Ішкі істер департаментінің қызметкерлері құрамынан жинақталған арулар сайысы өткізілді. Халықаралық әйелдер мейрамы қарсаңында ұйымдастырылған байқауға 8 полиция қызметкері қатысуға ниет білдірді. Байқауды ұйымдастырудағы басты мақсат мерекеге орайластырылған болса, басқа жағынан әйел полицейлердің өнерін ішінара дәріптеу. Сайыс шымылдығы алғаш сөз алған Ішкі істер департаменті басшысы Мергенбай Жаппаровтың әйелдер қауымын құттықтау лебізімен ашылды. Сіздер құқықтық тәртіпті сақтаудан, қылмысқа қарсы күресте, азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын қорғауда елеулі үлес қосып келесіздер. Осынау көктемнің шуақты күні сіздерге шын жүректен зор денсаулық, махаббат пен мейірім, ана бақыты мен отбасылық қызыл қуаныш, жүздеріңізден мәңгілік жастық пен әсем сұлулық нышаны кетпесін деп тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Нағыз ана бір қолмен бесікті тербесе, бір қолмен әлемді тербейді демекші, әйелдер қауымына деген құрмет баршылық. Жылына бір мәрте қайталанып отыратын айтулы мерекеге арналған жарысты ұйымдастырушылар былайша түсіндірді. Сайыс болсын, араларында бәсекелестік болсын,
кішкене көңілді болсын деп, осы әйел қызметкерлердің көңілін аулайық деп, ең бастысы бұл идея. Сайысқа түскендер 5 кезеңнен тұратын бөлімдер арқылы өнерлерін ортаға салды. Би билеп, ән салған байқауда жеңіске тек мықтының жететіні анық. Арулар сайысына қатысушылардың арасында полиция сержанты Жанна Жайлыбаева да болды. В этом конкурсе нам сказали, что участвовать мы будем месяц назад. Я очень рада, что приняла конкурс, приняла участие в этом конкурсе. Очень долго готовились, считаю, что все девочки достойны, достойные конкурсантки. Ну, я надеюсь, что выиграет сильнейшая. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бір қолымен әлемді, екінші қолымен бесікті тербеткен әйелдер қауымы атқарған жұмыс жоқтың қасы. Бұрымды қыз түгілі білекті азаматтың қолынан келе бермейтін спортқа да өз үлестерін қосатын осы әйелдер. Ал электр желісін жөндеу жұмыстарын тиянақты істеп келе жатқан нәзік жандылар туралы аз айтылып, аз жырланады. 8 наурыз халықаралық мереке қарсаңында Қарағанды жарық қызметкері Күләш Нұрмағанбетовамен кезіккен болатынбыз. Электромонтерға зор денсаулық, есту, көру қабілеттілігі жақсы және жылдам шапшандылық болу керек. Бұл кәсіп адамнан кабельдік сызықтарды монтаждау және демонтаждау уақыты кезінде ұқыптылықты, сақтықты, зеректікті талап ететін көрінеді. Сейчас я получила команду установить тележку в ремонтное положение. Я выкатила тележку и установила в ремонтное положение. Кәсіби мамандылық жарқын болашақ кепілі электромонтер ғимаратта сондай-ақ ашық жерде жұмыс істей алады. Көптеген технологиялық операцияларды орындайды. Күләш Нұрмағанбетованың тоқ желісін жөндеп нанын тауып жүргеніне 17 жылдан асқан. Аталмыш кәсіп бүгінгі таңда жоғары сұранысқа ие. Тұрмыстың кез келген саласына өте қажет, дейді монтер. Я считаю, после реконструкции наша станция преобразилась, вот, созданы бытовые условия, все электрооборудование 110 кВт и 10 кВт обновлены, то есть новое оборудование. И когда оборудование на подстанции работает исправно, и по, как сказать, тогда, я считаю, может с этой работой и женщины справятся. Тек жұмысқа ғана емес, үй шаруасына да пысық Күләш барлығына үлгеремін дейді. Саясатқа да, бала тәрбиесіне де араласа білген әйелдер қауымын келе жатқан мерекелермен құттықтауды да ұмытпады. Женщины у нас, электромонтеры по службе, по станции, которые проработали 40 с лишним, 20 с лишним лет, вот, сейчас находятся на заслуженном отдыхе. Всех поздравляю, желаю здоровья, счастья, благополучия в семье, и чтобы этот праздник всегда сопровождался только хорошими намерениями. В каждом доме было благо. И самое главное – здоровье, крепкое здоровье нашим женщинам. Тіршіліктің аласапыран тартысында қиыншылыққа мойымай өзінің менгерген кәсібінде жоғары деңгейде атқарып, отбасының күйбең тірлігін де дөңгелетіп келе жатқан Күләш апамыздың үлгілі өмірі жас ұрпаққа өнеге боларлық дүние. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Гаухар балабақшасының ұжымы 8 наурыз халықаралық мерекені ерекше атап өту мақсатында аналар арасында сайыс өткізді. Сәлемдесу, аспаздық шеберлік, шығармашылық өнерлерін ортаға салған нәзік жандылар баласы үшін барын салды. Қызықты да тартысты өткен жарысты тілші баяндасын. Қымменін амандасып алуды салтым етем. Асыл текті халқымды мақтан тұтып, жиылған көпшілікке басым дейем. Жас арудай сызылған анылар әнде айты биде биледі. Тәттіні жасауда еш нәрсе аямады да. Мектеп әлеміне бір саяхат жасағандай көңілді жүрді. Аспаздық шеберлеріне тіпті артық сөз болмады. Тек жиналыста балабақша өміріне араласушы ата-аналар жарысқа құлшыныспен келіпті. Ұйымдастырушыларға алғысын да жеткізіп жатты. Өте қуаныштымыз. Бүгін менің балам өз Гаухар балабақшасына барады, балапан тобында. Өте жақсы балабақша. Қуаныштымыз. Ән үйренді, би үйренді баламыз, балабақшаға деген құштарлығы артты. Сондықтан да барша аналарды, аруларды бүгінгі 8 наурыз көктемнің мерекесімен құттықтаймын. Аталмыш балабақшада әр мереке назардан тыс қалмайды. Ал көгілдір көктемнің мерейлі мейрамы 8 наурызды болса, олар ерекше бір апта тойлататынға ұқсайды. Алғашқы күндері өзіндік бағдарламаларға толы болса, одан кейін осындай түрлі қызықты сайыстар ұйымдастырады екен. Ол жас ананың балаға деген назары мен сүйіспеншілігін арттыруға үлкен септігін тигізеді, дейді әдіскер.
енді менің айтайын дегенім, біздің балабақшаның жас, әдемі аналарының, өзіміздің мақсатымыз аналарының осындай қандай деңгейде балаларға үлгі бола білетіндігін анықтау мақсатында балабақшаның шығармашылық тобы аналар арасында сайыс ұйымдастырып жатырмыз. Ең үздік ұстаз, күз аруы секілді нәзік жандыларға арналған сайыстар қатары үйреншікті жағдай болатын. Ал ең үздік ананы таңдау қиынға соқты, өйткені ана баға жетпес адам. Әр балаға көзінің қарашығындай болған жанды бір-бірінен төмендетіп жоғарлату ақылға сыймайтын сыңайлы. Десе де, әділ қазылар бұл 10 ананың мейірімі мен жылылығына емес, сахнада өз-өзін ұстауы, талғамы секілді қасиеттерін сынап, кім мықтыны анықтады. Бұл игі шараның дәстүрлі болуын балабақша тәрбиешілері уәде етті. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық әйелдер күні мен қаламыздың жас сиқыршысы да құттықтады. 16 жастағы талант шетелдің танымал иллюзионисі Дэвид Копперфилдқа ұқсағысы келеді. Оның кейбір қиын тәсілдерінде қайталайтын көрінеді. Жаста болса, көрермендерін тамсандырып келе жатқан Константин Жуков нәзік жандыларға арнап өзінің кішігірім тосын сыйын да дайындап қойған. Талғат Қалиұлы толығырақ. Давайте. Коснитесь моего пальца. Это просто. Можете убрать руку. Константин есімді жігіттің бұл өнер түрімен айналысқанына 10 жылдай болды. Жас азаматтың кейбір қойылымдарына күлгендер де бар. Бірақ оған мойымаған өз талантын әрі қарай жалғастырып, бүгінде үлкен жетістіктерге жетіп жүр. Первый фокус. Мен бірінші сиқырымды сіріңкенің шиімен жасағам. Осы жерге шырпыны қоясың. Көрдің бе, ол жоғалып кетті. Ол саусақтардың артында қалады. Ата-анама көрсетіп едім, олар қатты таң қалды. Менің ойымша, олар әдейі таң қалды. Менімен қалжыңдау үшін. Содан кейін мектептерде көрсеткем. Олар бәрі оңай ғой деді. Жолы болмаған сиқырдан кейін осыны ешкімге көрсеткім келген жоқ. Көрермендерін таңғалдырудан жалықпайтын 16 жастағы Константин ай сайын жаңадан сиқыр түрлерін ойлап табуда. Нәзік жандылардың мерекесін назарынан тыс қалдырмаған азамат 8-ші наурыз күніне кішігірім тосын сый да дайындап қойған. Среди всех карт у нас лишь единственная карта, на которой появилось сердце. Единственная карта. Ну, естественно, это пятерка Кристи, которую я отложу пока сюда. Но, как и у человека, у любого предмета любовь тоже тяжело удержать. И чтобы продемонстрировать это, я выберу вторую карту. Вот, шестерка черви. И сейчас я просто возьму и передам любовь этой карте. Окажется, что ничего не произошло. И часто люди тоже не замечают, как любовь переходит от одного человека к другому. Но если присмотреться, то действительно здесь у нас уже пятерка крести, а любовь у нас уже у шестерки. Поэтому, дорогие дамы, любите и будьте любимыми. Спасибо. Өнерпаз шетелдік бетперде киген сиқыршы Дэвид Копперфилдті пір тұтатын көрінеді. Болашақта оған ұқсағысы да келеді. Естественно, Дэвид Копперфилд, он как бы добился таких масштабов, которые даже... Әрине, ол Дэвид Копперфилд. Ол сиқыр әлемде барлық жетістіктерге жеткен болатыны. Біздің еліміздегі мықты иллюзионист деп, Игорь Овсейчикті айталамыз. Мен де оған тенесім келеді, бірақ оның шеберлігі мол. Ол Мәскеуге де барып келген. Бүгінде Константин өнерінен ләззат алатын халыққа жаңа бағдарлама дайындауда. Көрермендерін өз сиқырымен жақында ол таныстыратын болады. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осындай болды. 1-ші Қарағанды телеарнасының ұжымы барлық нәзік жанды аруларды келе жатқан 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтайды. Дендеріңіз сау болсын.